Армысыздар, бүгінгі біздің студиямызға келген қонағымызбен таныс болыңыздар. Семей медицина университетінің дербестелген медицина кафедрасының ассистенті Згутова Нурбеке Сағимаратқызы, қош келдіңіз. Ал енді бағдарламамыздың басты тақырыбымен таныс болыңыз. Үй жағдайында коронавирус кезінде амбулаторлық деңгейдегі бақылау және коронавирус ауруының таралуы және асқынуының алдын алу жолдары. Енді көкейтесті сұрағымыз, жалпы коронавирусқа шалдыққан азамат үй жағдайында қалай емделуі керек? Жақсы. Ауырып, ем іздегенше ауырмаудың жолын іздеген дұрыс. Өздеріңізге белгілі, вирусты коронавирустың инкубациялық уақыты бір күннен 14 күнге дейін созылады. Енді соның бірінші 7 күнінде тұмау тәріздес немесе осы кәдімгі жалпы респираторды вирусты инфекция секілді болып келеді. Мысалы, дене қызуының көтерілсе немесе көтерілмеуі де мүмкін. Тершеңдік болса, немесе басыңыз ауырып, тамағыңыз ауырып, жыбырласа, немесе буын бұлшық еттеріңізден сырқырап, қатты ауырсынса, немесе жөтел пайда болса, тағы да иіс сезімін жоғалтып, дәмін жоғалтсаңыз, немесе сіз ішіңіз өтіп диарея болса, онда сіз әлбетте үйде қалыңыз. Үйде қалыңызда жұмыс берушіге телефон шалып, осындай вирусты инфекция бар екенін хабарлап айтыңыз. Және содан кейін сіз өзіңізді оқшаланыңыз, өйткені үйіңізде басқадай отбасы мүшелерінің ауырмауына алдын алыңыз. Сондықтан сіз өзіңіз мүмкіндік болса, бөлік бөлмеге керек заттарыңызды да бөлік, мысалы айтқанда ыдыс аяқтарыңыз ба, орамалдарыңыздың бәрін бөлік болу керек. Содан кейін өзіңіздің жалпы тәжірибелік дәрігеріңізге де өзіңіздің осы коронавирусты инфекциясы симптомы бар екенін қоңырау шалып, немесе SMS жіберуіңізге болады. Сонда үйде қалғаннан кейін көп мөлшерде жылы су ішіңіз, одан кейін шай ішіңіз, жеміс сусындарын ішуге болады. Егер де температураңыз көтеріліп тұратын болса, онда парацетамол немесе ибупрофенді қабылдауыңызға болады. Физикалық күш болса, онда шектеген дұрыс. Егер де сізде созылмалы аурулар бар болса, мысалы қант диабеті дейміз, одан кейін жүрек аурулары, қан қысымыңыз жоғарылайтын гипертониялық ауруларыңыз болса, одан кейін өкпе аурулары болса, онда ол кездегі өзіңіздің ішіп жүрген базисті терапия дәрілерді ары қарай қабылдай бергеніңіз дұрыс. Жалпы қазіргі таңда көптеген медициналық мекемелерде бақылау парағы деген болады, иә? Ал халық жалпы оны түсіне қоймайды. Қалың көпшілікке түсінікті болу үшін түсіндіріп берсеңіз. Осы бұның түкті қиындығы жоқ. Өзіңіз осы бетке, мысалы мына сол жақ бағаналарға сол жына симптомдарды жазып қойсаңыз, мына жерде бірінші күннен сол бірінші 10 күнде мына жерде жазып, сол пайда болған симптомдарды мына жаққа жазып, күнде бұны жазар, симптомдар пайда болса жазарда ешқандай қобалжымаңыз, абыржымаңыз, позитивті болыңыз, бірақ мұқият болып, күндегі осы симптомдарды осы арадан көрсетіп отырсаңыз. Сондықтан енді мұнда дене температураңыз көтерілген туралы, не болса тыныс алуының жиілеп кетсе, не болса пульсіңіз жиілеп кетсе, тағы да бас ауруы, тыныс алуыңыздың қиындап, ентікпе пайда болса, осылардың барлықтарын, мына жерде симптомдардың барлықтарын жазып, и күнделікті бұның бәрін осы ұқыпты түрде жазып отырсаңыз, сонда өзіңіз содан кейін бұның барлығын ұқыпты тұрда өзіңіздің дистанциялық байланыс арқылы, видео байланыс арқылы не телефон шалып, өзіңіздің тәжірибелік дәрігеріңізге осының бәрін айтып отырсаңыз, онда сіздің дәрігеріңіз сізге уақытында ем тағайындап, сізге уақытында ем алуға мүмкіндік бар.
барлық симптомдарында жаңағы айтып кеткендей, бұдан басқа енді 7 күннен кейін 8-ші күні осы коронавирус ауру кезінде бұл өте аурудың ең шыңы деп саналады. Сондықтан бұл кезде өте күрделі түрде басқа да симптомдар пайда болуы мүмкін. Мысалы, кеуде тұсында ауырсыну болуы мүмкін. Немесе қан тамырларының зақымдану түрлері байқалуы мүмкін. Мысалы, қан қысымы төмендеп түсіп кетсе, 100 мм тұрмыс табатын түрлі. Немесе пульсі 100-ден асып кетсе, не болмаса әртүрлі инсульт тәрізді жағдайда болуы мүмкін. Одан кейін мұнда тағы да васкулитті бөртпелер пайда болуы мүмкін. Соның барлығын мына жерде уақытында мына бақылау парағына жазып қойса, сонда дәрігерге соны көрсетіп айтып байланыс арқылы соны видео байланыс арқылы немесе өзінің телефонмен шалып айтып отырса, онда яғни ауруды алдын алуға иә сонда ем домын бәрін дұрыс дайындап, мысалы айтып отырмын ғой, 8-ші күннің ең аурудың ең шыңы болғанда мұнда жәнегіден басқа мысалы қосымша пневмония ретінде, енді бұл пневмония коронавирус кезінде пневмония емес, ол басқа да пневмонит деп біз айтсақ болады. Ол кезде көп мөлшерде тромбоз ауруларымен асқынуы, немесе сол кезде енді керегісінше өз бетіменен антибиотиктерді ішуге болмайды, сол дәрігерлердің өзі ғана тағайындау керек. Не болмаса сол неғұрлым күрделген сайын, көп симптом қосылған сайын тромбозға қарсы дәрілерді де дәрігер тағайындайды. Мысалы мұнда пневмония кезінде мұнда әртүрлі ішке жату позициясы болады, сонда қолдану туралы, не болмаса диафрагмальды демалысты қолдану туралы керек болса өзің көрсеткіш бойынша соның бәрін уақытында тағайындайды. Тамаша. Ал енді жалпы үй жағдайында емделу деп жатырмыз ғой, енді сол науқастарды госпитализациялауға болады ма? Иә, госпитализацияға болады, оның өзінің көрсеткіштері бар. Мысалы, егер де жаңа айттық, бұнда пульс оксиметр деген аппарат болады. Сол ана бармаққа, егер де мүмкіндік болса, ол қазір көп тұрғындарда ондай бар. Мысалы, оны бармаққа кидіріп, онда оның жұмысы мынадай. Қанда қаншалықты кислородпен қамтамасыз етілген туралы. Кислородтың сатурациясы соның 95-тен төмен болмау керек. От сол 95-тен төмен түссе, мысалы 93% болып кетсе, немесе тыныс алуының жиілігі жиілеп кетсе, не болмаса бөлме ішінде жүргенде немесе сөйлеп жатқанда демалып қиналып сөйлей алмай қалса, ана ауа жетпегендіктен, не болмаса 3-5 күннен артық температурасы көтеріліп тұрмаса, не болмаса температурасы жоқ болып қайтадан температурасы көтеріліп кетсе, сонда онда жылжымалы бригада дейді, орысша мобильный бригада, соны жіберіліп соны уақытында сол ауырлық деңгейге байланысты ауыр болмаса үйде бақылау, ауырлық жағдайында болатын болса уақытында госпитализация жасалады. Тағы да айтып кетейін дегенім, тұрғындар біле жүрсін, осы берілген уақытты пайдаланып тыйым салынатын жайттар бар. Мысалы, сіз осындай вирусты инфекция бар кезде дүкен араламаңыз, үйден шықпаңыз, серуендемеңіз, одан кейін әсіресе қоғамдық орындарға бармаңыздар. Қонақ келіп жатса, қонақты да қабылдамаңыздар. Немесе өзіңіз де қонаққа бармаңыздар. Кейде осы жеңіл, орташаға жақын деңгейде ауырған науқастар дәрігердің рұқсатынсыз өз беттерімен ПЦР тапсырамын деп тесті, немесе өздері де жалпы қан анализ тапсырамын деп өз беттерімен үйден шығып кетеді. Олай етуге болмайды, өйткені ана мобильді бірақ үйде тексеруге мүмкіндік бар оның барлығын. Немесе кейбір кісілер компьютерный томография дегенді естіп алып, оның көрсеткіші жоқ кезінде аурудың ең басында онда аз ғана өзгеріс болады да, оның өзі өз беттерімен компьютерный томография жасатам деп шығып кетеді, оның очередьте тұрады, басқа адамдар
олардың бәріне уже таратады. Сол кезде компьютерде томография жасаған өзінде аз өзгеріс болады ғой. Аз өзгеріс болғаннан кейін оны онда жасағанда ешқандай ештеңе көрсетілмейді. Сондықтан оған ешқандай тактика емді өзгертілмейді. Сондықтан ондай жайтты жасаудың керек емес деп санаймын. Бірақ мобильді бригада отбасылық дәрігерінің тәжірибелі дәрігері өздері керегінше тағайындаулар жасайды, үйлерін тексереді, уақытында барлық емдердің бәрін қолданады. Тамаша. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі біздің студиямызда қонақта Семей медицина университетінің дербес терген медицина кафедрасының ассистенті Зуготова Нұрбеке Сағимұратқызы студиямызға келіп, алтын уақытыңызды бөліп, тың және маңызды ақпаратпен бөліскеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Өзіңіздің жүрек жарды тілегіңіз, кеңестеріңіз болса, Семей халқына деген мархабат. Құрметті Семей тұрғындары, осы жаңағы айтқан мәліметтерді естеріңізде сақтап, соның бәрін орындап жүрсеңіздер, мен өзім сенемін, бұл жаман аурудан құтылып, бәрі жақсы болады деп сенемін. Лайым солай болғай, осымен біздің бағдарламамыздың кезекті саны өз мәресіне жетті. Ауырмаңыздар, аман болайық. Қош сау болыңыздар.